Әлемді жайлаған коронавирус ауруына қарсы шараларды әр ел өз шамасына қарай күшейтіп жатыр. Қазақстанда сауысқандай сақтық танытып өз әрекетін жасауда. Елімізде батыл шешімдер қабылданды. Президенттің тапсырмасымен эпидемияға қарсы шараларға қосымша 125,2 миллиард теңге бөлінетін болды. Жасалған ірі қадамдардың бірін айтсақ, ол індет жұқтырғандарды емдейтін үш карантиндік аурухана кешенінің құрылысы. Мұндай арнайы ауруханалар еліміздің үш ірі мегаполисі – Нұрсұлтан, Алматы және Шымкент қалаларында салынуда. Олардың құрылысына 14,8 миллиард теңге қарастырылды. Үкіметтің селекторлық мәжілісі өтіп, құрылысты жүргізу барысындағы мәселелерді шешіп отыру үшін арнайы жұмыс тобы құрылды. Оның құрамына инженерлер мен құрылыс компаниялардың басшылары енген. Ауруханалардың құрылысы қысқа мерзімде аяқталуы тиіс. Мерзім ретінде 3-4 апта уақыт жайлы айтылды. Қазіргі уақытта ауруханалардың құрылысы қызу басталып та кеткен. Мысалы, Нұрсұлтан қаласындағы құрылысқа 500 адам мен 100 бірлік техника жұмылдырылды. Үш өңірдегі үш аурухана кешені модульдік әдіспен, яғни жинақы құрылымдардан салынып, тез бой көтереді. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың сөзінше, қазір Нұрсұлтан қаласында инфекция жұқтырған науқастарға арналған 800 орын дайын тұр. Ал салынатын аурухана құрылысы 2000-ға жуық науқасқа арналуы керек. Індеттің әлегі өтіп, халқымыз қалыпты өмірге оралғаннан кейін, бұл аурухана өз жұмысын жалғастырады деп күтілуде. Ондай жағдайда халықты жұқпалы аурулардан емдейтін кешен ретінде игілікке пайдаланылады. Әдетте, орташа және ауыр халдегі науқастар емделу үшін ауруханада кемінде 3-4 апта жатады. Бір айға жуық уақыт интенсивті терапия мен жасанды тыныс алу аппараты бойынша жансақтау бөлімінде болуы мүмкін. Қазіргі ауруханалар өткен ғасырдың 60-70 жылдары салынған. Олар әрдайым заманауи стандарттарға сәйкес келе бермейді. Бұл мәселелер модульдік құрылымдарды салу кезінде ескерілетін болады, деді денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов. Нысандар халықаралық қауіпсіздік стандарттарына сәйкес салынады. Сонымен қатар 19,5 миллиард теңге коронавирус жұқтырған және жұқтыруы мүмкін адамдарды емдеп жатқан медициналық ұйымдарға жұмсалады. Ал 40,6 миллиард теңге коронавируспен күреске тартылған медицина қызметкерлерін ынталандыруға бағытталған. Естеріңізде болса, коронавирусқа шалдыққан адамдарды қабылдайтын аурухана кешендерін өзге мемлекеттер де салды. Қытай елі ондай аурухананы қаңтар айында небәрі 10 күнде салып бітті. Уақытша аурухана Ухань қаласында көз ілеспес жылдамдықпен тұрғызылды. Аурухана бір мезетте 1000 адамнан қабылдады. Ал жақында көршіміз Өзбекстанда індетке ұшырағандарды қабылдайтын карантиндік аурухана кешені 5 күнде салынды. Ташкент облысында салынған ауруханаға бастапқыда 650 адам жатқызылған. Көрші ел аурухана құрылысын ұлғайтып, 10,000 адамды емдейтін дәрежеге жеткізбек. Көптеген елдерде және Қазақстанда бизнесмендер коронавируспен күрес үшін өздерінің қонақ үйлерін, демалыс орындарын берген. Онда науқастарды емдейді, дәрігерлер өмір сүреді. Неліктен Қытай 10 күнде, Өзбекстан 5 күнде салып бітірді, ал Қазақстан айға жуық уақытта салады? Себебі Қазақстанда салынып жатқан аурухана кешендері стационарлық. Біздің ғимараттар ұзақ мерзімге салынуда. Ал Қытай мен Өзбекстан ауруханаларды құрама бөлшектерден уақытша салды. Эпидемия бәсеңдеген соң қайта жинап алмақ. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламасы.